тобыл жеңді, Ақтөбет тең түсті. Күні кеше футболдан УЕФА конференциялар лигасының іріктеу кезеңі жалғасын тапты және ол қазақстандық клубтар үшін салыстырмалы түрде сәтті өтті деуге болады. Отандық спортқа қатысты осы және өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Тобыл дересе тиді жеңді. Араға аптаға жоқ үзілісі алып, УЕФА конференциялар лигасы қайта жанданды. Үшінші іріктеу кезең аясында қостанайлық тобыл өз алаңында солтүстік ирландиялық Дерри Ситиді қабылдады. Матч әлегінен тартысты басталды, бірақ бірінші кезеңде есеп ашылмады. Матчтағы жалғыз голды 65-ші минутта Роман Асыранқұлов соқты. Алаң иелерінде есепті еселейтін бірнеше ұрымтал тұс болды. Дәл солай қонақтар да таразы басын теңестіре алатын еді. Бірақ қос тарап та берілген мүмкіндіктерін мүлт жіберді. Қорытынды есеп 1-0. Енді тобыл мен Дерри Сити 18 тамызда Ирландияда жолығады. Жеңіске жеткен тарап плей-офф кезеңіне өтеді. Ал кезекті қарсыласы параллель анықталып жатыр. Яғни чехиялық Виктория Плезин мен мальталық Гзира Юнайтед матчындағы жеңімпазбен кездеседі. Плей-офф кезеңі 24-ші және 31-ші тамызда өтеді деп жоспарланып отыр.